барша хабардар болсын қазақстанда бірінші қаңтардан бастап нелер болады сәлем қымбатты көрермен сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды біз сізге ең жақсысын ұсынамыз жұмысымды жабыз қалдырмау үшін үйде астына бірдана лайк белгісін басып қойыңыз сіз басқан болсаңыз ендеше біз бастадық қазақстанда бірінші қаңтардан бастап кейбір әлеуметтік төлемдер мөлшері артады 2024 жылдың бірінші қаңтарынан бастап мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан еңбекке қабілеттіліктен және асыраушысынан айырылу жағдайлары бойынша тағайындалған әлеуметтік төлемдерді жеті пайызға арттыру көзделген 2024 жылға жиырма жылғы бірінші қаңтардан бастап қазақстанда еңбекке қабілеттіліктен айырылу және асыраушысынан айырылу жағдайлары бойынша әлеуметтік төлемдер мөлшері артады тиісті қаулыға қазақстан республикасы премьер министрі әлихан смайылов қол қойды деп хабарлайды айқан kz атап айтқанда құжатта екі мың жылдың бірінші қаңтарынан бастап мемлекет әлеуметтік сақтандыру қорынан еңбекке қабілеттіліктен және асыраушысынан айырлу жағдайлары бойынша тағайындалған әлеуметтік төлемдерді жетіп Видео жеті пайызға арттыру көзделген тарапқа тарап қажетжелерге жету үшін видеомызды жақындарыңызға таратуды және де лайк басуды ұмытпаңыз қымбатты көрермен бізді бақылауды жалғастырыңыз